Бисмиллахиррахманиррахим. Ал Түркістанға барып келдік, сол нәтижесін айтып кетсеңіз. Ағаларымыздар, ағайындар, мына ата жол туралы енді бір теріс ұғым қалыптар, секта деген деп осы қазақтың негізгі дәстүрі бұл қайдан шықты дейсің? Бұл пайғамбарлар жазбасынан бері кезінде осындай қырғындар болған, әртүрлі жағдай болған. Дәуіт пайғамбардың кезінде де өзара соғыстар болып осы халық күйзеліске ұшыраған сондай уақыттарда мына бір төбені Алла тағала көрсетеді екен, сол төбеге 50,000 өгіз шалып жұрт қойғыларын айдап келіп сол малдың етін өртеп, сөйтіп барып мына ауа райы өзгерген, халықтың арасында әртүрлі індет аурулар тоқталған. Ол мынау біздің тарихымызда, шежіремізде, құранда жазылмаған, менде мына пайғамбарлар жазында еткен осы еліктерде көп қалған, осындай болған. Мынау өзінің егінді өзін сөйтіп мынау ортаға қойып өртеу белгілі бір мөлшерлерін беріп, тәуретте де сондай болған. мынау қан шығарып құрбандық деген осындай құндай құрбандықтың сондай кезде мына соғыстар тоқтатқан. Енді сөйте келіп бұл енді інжілменен жалғасып бері қарай осы бізге дейін исламға келіп тірелді ғой. Яғни ислам болып бекіді дін. Сол ислам болып бекітті құранның ішінде осыны Мұхаммед пайғамбарымызға ашқан ашық ескерткен: ей Мұхаммед, сен оларға айт, сендер інжілді, тәуратты, інжілді, пайғамбарларды түскендерге орындамасаңдар, онда түк емессіңдер деп мына 5-ші сүре 67-ші аятпенен ашықтан ашық ескерткен. Сонымен бірге енді ол арабтарды біз тек қана орта топ қылдық дегенді, яғни құранның ең мына мәйегі осы шариғатты сақтап тұру керек. Яғни құран шариғат, адам тазалық, тақвалық деп осындай ғашықтан ескерткенде, сөйтіп барып мына құрма арқылы Арыстан бабаменен мына қазақ халқына біз пайғамбарлардың кезіндегі бастап кеткен Мұхаммед елшілігіне біз тікелей жалғанған халықпыз. Яғни айналып келгенде біз сахабалар жолын ұстаушымыз. Бұрынғы барлық діндердің бәрі қазір қазақтың осы дәстүрінің ішінен табылады. Егерде біздің қаны Будданың да ең құндылықтары, христианның да, тәураттың да барлығын құндылықтары осы қазақтың дәстүрінен табылады, бірақ қазақтың жинақтары да, бірақ оның білімі жоқ. Білімі кезінде жазылмаған, оны астар нақылдармен айтып кеткенде қазір енді айтып жатыр ғой, тіршілікке бұндай болған, діндердің бәрін қосамыз деп жатырғанда, бірақ діндердің бәрі ол баяғыда ол қосып бәрін біріктіріп соны бізге әдет қылып алған. соны пайғамбарымыз айтқан, айтып кеткен: сендер бұрынғы өзің ата бабаларынан қалған ғұрыптарыңды қажет пе, қажет емес пе орындаңдар деген. олар кесірткеннен ініне кірсе сендер де кіресіңдер деп ескерткен. да сонда біз енді бұрынғы ата бабаларын, біздің христиандар ғой, ол қалай болады иә деген, яғни сондадан ба деген, иә деген. ол қандай? ол енді біз енді орында дегенде бұрынғы ата бабаларымыз пәлен қылған екен, түген қылған екен, тәңірді деп тәңірге табынған екен, біз тек солай боламыз деп жатқандар ғой. бірақ оны тағы да ескерткен құранда: біз сендер ата бабаларың осы жолда таптық дейсіңдер, олар тура жолда болмаса да ма дейді. яғни әрбір заманның өзіне, біз мысалы қазіргі заманға лайық бір өзіміздің салтымыз бар, яғни ол міндетті түрде оны сақтауымыз керек, яғни оны ұстануымыз керек. өйткені біз әлемменен тұтас бірге тыныс алуымыз керек, әлеммен қуат алмасуымыз керек. біз соны ұстануымыз керек та, біз соған біз еліктеп қазір көп нәрсені өзіміз аңғармаймыз. сөйтеміз де оны осы мына адамдық тұрғысынан осы дұрыс дейміз, бірақ бір 50 жылдан кейін ел жаңа дейді, ол өзгереді. ол біздің ана әкеміз осындай бір шында ұстап, аталарымыз әуле болған екен деп, біздің балдарымыз оны тағы жалғастыратын болса, ол адасқандық болады. өйткені оның туралы құранда да тағы ескерген: ыбырайым мен ұрпақтарының құлшылықтары өздеріне деген. яғни әр заманның құлшылығын Алла тағала белгілеп отырады, заманауи заманға сай жобасын түсіріп отырады. сол заманға сай жоба қазіргі уақытта міне ата жолы болып келді. бұрынғы Мұхаммед пайғамбарымыз шындықты кәдімгі батамен түсірді ғой. ол түйенің үстінде келе жатып тұра қалады дегенде құранның аятын оқиды екен бата.
Осында енді сол батаның екінші түрі ашылды. Бәрін жұқ қып жаратынды. Ол бізді құдай арқылы әруақтардың үнін жеткізу, тозақтағылардың жатқан қиналған үнін жеткізу. Барзақ әлемінде. Иә, барзақ әлем үнін жеткізу. Сөйтіп біздің ана осы жетілгеніміз сол жағдайымызға байланысты бізге енді тозақтан емес, жәннаттан хабар келеді. Ол құпия, ол мінез, ол қазір соң деп тұрып, ол зікірменен. Яғни жәннаттан хабар келген, енді жәннатта сендерге болсын. Тақуалы биік адам. Иә, енді мынандай жағдайда Құранды біз оқиды, көбісі соның ана астарына, оның ойшылдығына мән бермейді. Жәннатта сендерде осындай жаңағы мас қылмайтын арақтар болады. Арақ деген ақыл ғой. Сол төзем болып ағылып жатады, мына жемістер болады деп сөйлеттің ғой. Солардың бәрін тек қана жәннатқа кіргендер ғана жетті, ал жәннаттың басқаларға берілмейді деген ешқандай ұғым жоқ қой. Сол жемістен біз солан барып өз аталарымыз арқылы дәм татамыз, жанымызға қуат аламыз. Барлық осы жер бетін әлемді сендер халифа қып жараттым деген сөз, сендер жәннаттық қып жараттым. Жәннаттық болған кезде Алланың орынбасары халифасы боласыңдар деген. Сондықтан Құранда айтқан, біз сендерге несібе береміз. Несібеден қаяқтан келеді? Жәннаттан келеді ол. Біз сендерге несібе береміз, біз сендерді жаратамыз, біз сендерді жол көрсетеміз деген осының барлығы. Біз сендерді азап береміз деген мінекей. Яғни Алланың біз деген бір ғой, бір Алла дейтін сол. Осында жағдайда бізге мына құрбандық арқылы ата жолы ашылды да, құрбандық арқылы біз қан сол зираттатты, халықты, қаншама халықтар құрбандық шалып есін жинады, осында жағдай болды да, аяқ астынан осының бәрін бұл ата жолы деген секта жұртты тонап жатыр деп те біз міне осындай жағдайға түстік. Енді осы жағдайға түсті, халық әбден азды, мінекей енді тіпті мейірімшілік жоғалды, бірін-бірін ақшаменен кәдімгі осының бәрін келтірген кімдер? Осы білімді қауым. Сен латын тілменен текті боласың деп ділдік онан сайын төмендетіп жатыр мінекей қара нәсілге. Білімімізді біз білім арқылы біз осындай бір кереметке жетеміз. Үш тілменен ғылымды боламыз деп ағылшын тілменен тіптен аздырды. Орыс тілін жарайды, онсыз да біз орыстың жарлай орыс болып кеткенбіз. Енді ағылшын тілін балдармен араласты. Оның балдарға бір өзінің көтерілмейтін салмақ кітаптарды арқалап қойып мінекей біздің ғылымның жүйесі бұзылды. Ғылым деген жоқ. Осындай жағдай келіп халық қазір аласапыранға түсті. Енді өлім деген көбейді. Жастар деген қазір қынаша қырылып жатыр. Өмірге келмей қаншама ұрпақтар өліп жатыр мінекей. Еркектердің белдер ұрықтарын әйелдер жойып жатыр. Әйелдердің керенше еркектер мынау әртүрлі мына қуатты еркектер жан жақтан қуат жинап алып әйелдердің рак, жатыр ауру, төс бездеріне барғанда осы еркектердің ұрығы уланған ұрығы себеп болады. Міне осындай біз қияметте өмір сүріп жатырмыз. Соған байланысты енді бір жағынан енді Қытай қазақтар бауырларымыз бізден де төмендеп кеткен. Олар ана ат, бұлар кезінде аттарын әкесіне тіркеп алғанда Самат Омар анау осындай осындай қылып жаңағы Бейбіт Сарбай, Иса Қазықұлының бәрі сояқтан пайда болды ғой. Сөйтіп алды да олар мына аталарының кезіндегі жасаған күнәларына жалғанып алды да онан сайын төмені сонымен бірге әрине қиын нәсілдік өзінің дәстүрін ұстамаған кезде нәсілдік жалғанып алады да олардың көзі қытайланып кеткен қара нәсілге. Мына еңбекқорлық бәрі бар да Қытайдан, ол жақсысы да бар ғой, жаманы да бар. Еңбекқорлығын осы бүкіл мына Қытайдың еңбекқорлығын әртүрлі мына өнерге бейімділігін бәрін алғанда, бірақ сол кәдімгі қазақтың нәсілінен ол дін дегенді арабтың ортаға жалғанып тұр. Ондай жағдайда мына біз қазақтың дәстүрін жалғанмайды. Арабтардың өзі біз еріксіз түрде тыңдаймыз. Біз Малайзия арабқа жалғанып кетеміз да қара нәсілге қарай. Сонымен олар қазір қазақтың дәстүрі мынау аруақпенен біз осындай қандай жағдайда болсын Аллаға біздің тілегімізді, біздің ниетімізді, барлық құлшылығын жеткізетін өзіміздің қауымымыз аруақ деген ұмтылып қалды. Міне бұған сынақ түсті, қазір осы 700 дейді ма, онан дастам түрмеде жатқаны қапастағы. Біздің кешегі Арыстан баба барған себебіміз бірінші себеп сол болды оны. Бір, екінші себептен қазақ халқына сол күні үкім түсті. Соған шақырылды. Соған біз енді құрбандық шалдық, екеуміз енді онан кейін Қызылордан келді. Оны енді арасындағы енді қысқа нұсқа таныстырып жатсың ғой. Жағдайым жерде деген ай түскенін айтып кету керек. Көрсетерміз. Енді сол нұрға байланысты қазір енді соның үкімдері оқылып жатыр. Не болады, не жағдай болады деймін. Біріншіден мынау осы біз құрбандықпен қарсы алдық. Бұның өзі қазір бір жағынан мына біз Қытайдағы бауырларымызға көмек.
оларға көмек болады міндетті түрде. Олардың сондай бір өткен ақпал болады. Қытай халқы қазір енді апат астындағы ұшады, жер қақайырылады, әртүрлі қорқыныштар пайда болады. Олар қазір сол түрмені ұстап, жұрт тәрбиелемек түгі өз халқын сол құтқаруға айналысып кететін шығылдан. Біз енді осы қазір осы құрбандығымызды, осы амалымызды әрі қарай жалғастыратын болсақ, оған Қытайдағы бауыр қазақтарымыз қосылатын болса, соған мейлі 50 теңгеден болсын, осындай өздерінің ниеттерін білдіретін болса, соның тілегін жеткізуге біз соған қызмет жасаймыз қазір осы тәңір қалау. Жоқ, 4 жылға дейін жалғасу керек бұл. Бұл соғыс 4 жылға дейін. 4 жылға дейін. Сол кезде мынау үлкен мынау осы жерде тіптен осы қазір қазақ Қытай барлық жерде қаптап жатыр ғой. Сол қазақ елдерінің өздері қашатын болады. Қазақ елінен. Елінен қашады. Біздің жерімізде Қытай өмір сүре алмайтын болады. Қорқатын болады. Сондай қара нәсілдер келуге қазақ жеріне. Өйткені қалай болады? Біздің ол үшін біз әдебіміз қазіргі мына өмір сүру салтымыз өзгеру керек. Бұрынғы көшеде жалаңаш жүріп, қыздарымыз шашын жайып жүріп, кәдімгі перленіп, осылардың бәрі біз енді өзіміз қазір ел биліктің шешім шығарып, біз өзіміз ақылға келіп тоқтатуды туралы біз енді мүлде ұмытып кеттік. Оны тоқтатқымыз келмейді. Тіліміз сөйлеп отырады да, бірақ қызымызды көшеге жалаңаш жіберіп отырмыз. Яғни арабтар кезінде құмға көміп жатса, біз көшеге шығып жынға беріп өлтіріп жатырмыз да. Қыздарымыздың өмір жасы қысқарып жатыр. Әйелдеріміз қазір 61-65, 63-тен артық жасамайтын болды. Көбісі әйелдердің көбісі қазір албастыланып жатыр. Албастыланудың ол қаталдық, мейірімсіздік, өзің тек қана мына дүниемен ойлану, сосын жа еркектердің бүкіл мына өзің мына еркектің жүрегіндегі сезім әйелдер осы төсек арқылы, тама арқылы ұрлап алған. Бұның дәлелдері көп қазір. Мысалы, еркектер қанша мықты, мен батырмын дегенмен де кіп-кішкентай әйелдердің сезімінен қорқады. Оған қарсы шыға алмайды әйелдерге. Тыңдап кетеді. Оның еріксіз түрінде. Мысалы, біздің бұрынғы елбасымыз Назарбаевтың өзін сезімін ұрлатып алғанда, ол қанша осы жұрттың бәріне сондай бір сес көрсеткенмен де мына әйелдерге қарсы шығып осы арсыздық тыюға оның қолынан келмеді. Енді онан кейінгі болатқан мына Тоқаевқа тіптен мына мазақ болып жатыр. Өткен сесін жоғалтып алған ол да. Соны аруақтар ескертіп жатыр. Мына өз еркімен орнын босатсын дейді. Ол да неге мына Тоқаевқа мына неге өзін сайлауға болмасын болмайды деп отыр. Яғни Құдай қолдап тұрған жоқ оны. Онда сесін жоғалтып алған, ол мына қазақ халқын болашақ әрі қарай алып кетуге лайық емес деп. Осындай жағдайда енді 13 мамыр, осы күнді, 13 мамыр күні Алла Тағаладан үлкен үкім түседі мінекей. Сонымен бірге мына Астананың қаласының қирайды. Астананың қаласының жоғарғы 25-ші қабаттан кейінгі кезінде ескерткеніміз 27 қабаттан аспасын сондай салуға болмайды дегенде оны тыңдаған жоқ. Қазір 35-40 тіптен ана аудала 80 қабат саламыз деп жатыр ғой. Осы аудалаға бәріне үлкен апат келеді. Мына Астананың төбесіндегі шатырлар жұлынады. Сол дауылмен бірге суықтық келеді мінекей. Суықтық келеді де, ол суықтық кезінде бізге ескерткен, біз оны айтқан жоқпыз, бірақ Мұса пайғамбарымызға Алла Тағаланың алдында алып, Мұса пайғамбарға өзінің әскерімен соны атқаруды тапсырды. Сол кездерде мысалы біздің сен мысалы үйіңде дәретпен жүресің бе? Үйде бір дәретпен жүретін ата жолын, ата дәстүрін мойындағанда оған қызыл таңба басылады екен үйіне. Мына үйге енді оған дер келін жаққана жауынгерлер тиіспейді, яғни ол үйге кірмейді деген сөз да. Көшеге оны жұртқа көрсетіп жатыр ғой, немістер көшеге шейін арлы автоматын атып жатыр дегендер, осыдан мына жұрт айтып жатыр, осындай көріп жатырмын деп. Осы деген сол, ол періштелер түседі де, ол енді алдан күшті жауынгерлер ғой, жындар. Осылар енді сол суықпен бұрын ғана сәуле төбеден түседі, көшені аралап жүреді бойымен. Сол көшедегі жалаңаш жүрген, қалай босылып киінген, оларға таңба басылып қалған, олардың жүректеріне енеді. Сонымен бірге ол әртүрлі аурулар пайда болады, бас аурулар пайда болады. Ол енді бірден бір жаңағы бір құлақ қалады деген сөзіміз ғой. Кейбіреулер соған шыдамай өліп кетеді. Кейбіреулер соның азабымен аласапыран басталады. Қиямет деген осы емес пе? Иә, өлім көбейеді енді, аласапыран басталады да. Сонымен бірге мына 41 қиқымды тазартады дейді.
Яғни мына Азат Перуаш сияқтыңда бір жандайшаптар көпті билікте жүрген. Мына біздің парламентте отырған сондайларға үкім түсті. Оларды тазартады. Ол қандай үкім болады? Білмеймін мен. Деген отбасына сынақ көлемі. Ел билікті де осындай тазартады. Қазір мен елді басқарып, осындай мен сендерді тек дүниемен қарқылан деген оларға да абай болу керек. Оттардың басына сынақ түседі. Сосын Дариға Назарбаеваға қатаң ескерту берілді. Егер де ол мен осы президентке түсіп, мен ана өзінің әкесінің айтқанын мен жүріп деген болса, оған отбасына өзіне сынақ кезеді, ол ауру келеді, ол аурудан жазылмай шетелге жүгіреді, бәрі айналып келгенде келіп, оның шипасын осы ата жолынан кеп табады мінекей. Осында ескерту түсті. Оған Абылай хан атамыздың аруағы көтерілді. Бақылап тұр. Шыңғысхан баба өзінің басына шақырып атыр. Аты қазақтың бұрынғы енді тозақтағы аруақтар босанып атыр. Бұлар тозақтағы аруақтар босанып атыр. Алладан ұқсат түсті. Осылардың бәрі енді қазір мына жастар бар ғой, боқтап сөйлеп, кәдімгі мына масқапшы неше түрлі осы аруақтар қарсы шыққандарға енді өз ата бабаларының аруақтары өздері жазасын береді. Ол жазасын береді деген сол мына, ол енді ана Алладан сұрайды. Мына менің мына ұрпағыма Алла тағала жазаң түсір, қияметіңді бер деп өздері сұрайды. Алла мына ешқандай ұлықсатсыз ешкім жазалаушы емес, міне рақымы сонда. Осындай жағдай түседі, мына көп мына мешіттегі кешегі сайрап отқандардың ауыздарына құм құйылады. Өйткені ол өзінің отбасында қайғысы болып отырып жұртқа қалай ақыл айтады міне. Осы жағдайға біз келдік. Бұның бәрін қаншама ескерткенмен оны тыңдаған жоқ, әлде де жалғастырып жатыр. Жалғастыра берсін, кейбіреулер тозақтық үшін жараттым, бар есікті ашып қойдым деген бар, ондайлар да бар. Олар мүлде тұқымсыз жоғалатындар қазір осындай. Бұл жағдай қиямет келді, ескертілді. Біз әлде де айтып отырамыз, үкімет басына енді мына қашан иманды осы қазақтың ата дәстүрін қорғайтын адам келгенше үкімет басына да өзі қиямет келді. Оны сайлатпайды, сайлаған мен де мына Россиядағыдай жағдай болды. Мына Черненко өліп кетті, екі үш ай басқарып мына Украина созылады сондай созылады, 60 тай береді. Енді ондай бізде шекараларда үлкен қақтығыс болады мінекей. Мына Қытай халықтарының осыны қақтығыстар болады деп отыр. Осындай енді қазір халықта аласапыран болады. Бұның бәрін қашан енді осындай қорқынышпенен, осындай біз отымыздың басына келген өлімменен Құдайдың барын барып түсініп барып, біз енді амал жоқ иманға келеміз мінекей. Амал жоқ, бұның бәрі Құдай арқылы басқаратынына біз соған келеміз. Сосын тоқтамай жаңбыр жауады. Қазір біз осы Тәңір қалауы қоры, ата жол қолы біз әлі жинастыра беруіміз керек, өйткені басқа бізге сырттан келіп жатқан көмек жоқ дәулеттілерден. Біз өз халықтың осы белсенді төңкерісінен жинастырып, біз дайын отыруымыз керек. Ертең егіннің арты жаңбыр қаласады, сол кезде біз енді осыны енді кең түрде атқаруымыз керек. Кеше біз тек қана Арыстан бабаның басынан шалдық қой. Бұны біз Арыстан енді бүкіл айтып кеттіңіз, неше қой салдыңыз? Шалдық 6 қой шалынды. Арыстан бабаның басынан бір ырғаданың есебінен 4 қой шалдық. Оның енді соған бізге сол шырақшыға тапсырды деді, сол өзі таратады деді. Сосын шырақшыға соны тапсырдық, еті де десе аманат, сен өздерің мына көп балаларға тапсырыңдар деп. Сосын Қорасан атаның басынан бір қой шалып тағы тілек тіледік, өйткені Сыр бойының ең жоғарғы әулесі Қорасан ата. Ол жерден сол жерден тілек тіледік бауырларымызға. Сонан кейін Қызылордаға келіп, Оқшатау ордасынан келіп, енді Оқшатаның да дәрежесін, сонан соң тағы бір құрбандық шалып осы қатымын шығардық мінекей. Осындай енді бірақ әлде де бұл әлі әз жеткіліксіз. Біз мына шығыста болсын, мына батыста болсын, барлық әулі әмбелердің басында осындай істерді атқаруымыз керек. Сондықтан бұны тоқтатуға болмайды. Әрбір сонда ғана біз көп нәрсені жеңілдетеміз. Бұны енді біз енді қазір Алладан түскен үкім баяндап жатырмыз ғой, оның міндетті түрде сол орындалуды күтіп отыруымыз ғой. Соның бәрін амал қылу керек мінекей. Мына міндетті түрде Астананы қиратып қаратып отыруымыз, егер де халық амал жасап біз де осындай қосыламыз, ертең талай адамның оттарын басы ойран болып соған құр жылу жинағаннан көрі, біз соны күні бұрын соны құрбандықпен тазартып қайта соны болдырмауға күресу керек қой. Міне осындай ол үшін ескертіп жатыр. Сендер күресіңдер, жалбарыныңдар, сендер соларды қалай да соны өздеріңді өзің аман алып қалыңдар деп бізге ескертіп жатыр. Біз жеткізіп жатырмыз, бірақ біз қарға батырды жағыңа жылан жұмыртқа аласың деп. Осылардың бәрі енді өзіне өзі өлім үкім түсіріп жатқан сөз.
Сонымен бірге тағы енді біраз мына ата жолында да 70 осындай аққусын қарға үкім түсті, сынақ түсті. Нақты өлім ажалдың үкімі 11 аққу 9 сұңқарға түсті мінекей. Бұл да тағы біз енді өткенде ғана осындай құрбандық салып біз енді одни өткендерге біз қатым-құран шығарып осындай жалбарынып кетті ғой. Енді қазір тыңдамай жүргендер бар. Ішіндегі ең басты-басты осындай 11 аққу кетеді, 9 сұңқар кетеді. Өлім келді бұл да. Бұл да енді бұл қуанатын жағдай емес та ешқандай. Оның бәрі кеше қасымызда жүрген, осы бірге жүргендер кенеттен осы дүниеге өтіп кете береді мінекей. Оның бәрін кілті қаяқта тұр. Бұның кілті қазіргі Алла Тағаланың бізге беріп жатқан шындық хабарын соны мойынсынып, соған амал қылу керек мінекей. Міне қазір сен дұрыс енді жақсы әйтеуір халыққа таныстырып жатсың ғой. Бірақ бұны енді әлі айтыла алмай жатқан біз тек қана осы екеуміз ғана отырып баяндалмайтын, оңаша отырып кеңесетін осы жағдайлар көп. Әр адамға бөлек-бөлек біз кеңестер беріп жатырмыз. Ол әр адамның тағдыры әртүрлі. Бәріне бірдей кәдімгі бір сен сағанды мынандай қылу керек, мына масхабтікіндей сағанды бес уақыт оқу, намаз оқу керек деген жоқ. Әр адамның өзінің амалы болады да. Біреуге қарапайым ғана бір жаңағы құрбандықпен жаңа құтылады. Біреулерге міндетті түрде намаз оқу керек, біреулерге бір тазару керек, біреулерге зираттау керек деген сияқты ана негізгі сол амалдарды орындату керек. Сосын бірте-бірте бәріміз де сол бір тұтас бір амалға келеміз.